Қарағандыда діни бірлестіктер клубы құрылды. Оның құрамына облыстағы барлық 15 діни конфессияның өкілдері еніп отыр. Бұл құрылым қандай мақсатта ашылды? Келешекте қай бағытта жұмыс істейді? Өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы біліп келді. Қарағанды облысында қазір күні шамамен 300-ден астам діни бірлестік жұмыс жасайды екен. Олардың арасында алауыздыққа жол бермей, дінаралық татулықты нығайту жаңадан құрылған клубтың негізгі мақсаты болмақ. Келешекте діни бірлестіктердің басына туған кез келген мәселені клуб мүшелері бірлесіп шешпекші. Бұл клубтың негізгі мақсаты сол діни бірлестіктердің арасындағы және жамағат арасындағы туындаған мәселелерді сол клуб отырыстарына алып келіп, сол жерде талқылау. Аптасына или 90-ына бір рет емес, бұл жерде әрбір клуб мүшесі сол діни бірлестіктің өз ұсыныстарын сол клубқа салады, сол жерде біз уже атқарушы орган ретінде тиісті құзырлы мекемелерді шақырып, сол жерде талқылауға саламыз. Дін істері басқармасы өкілдерінің айтуынша, клуб отырысында талқыланатын тақырыптарға еш шектеу қойылмайды. Қазірдің өзінде 30-ға жуық ұсыныс түскен. Оның басым бөлігі отбасылық құндылықтарға, салық, жер қатынасы және діни бірлестіктерді тіркеуге қатысты сауалдар. Әсіресе пандемия жағдайында клубтың көмегі орасан болып тұр, дейді мешіт имамы. Мемлекеттік заңнамаларды, санитар талаптарды бәрін орындауға, жалпы бұны өзіміздің жамағатымызға, жалпы келуші таратуға осы клубтың да өз оң әсері өте зор болды. Және де мына рухани келісім күніне байланысты да өткізілетін шараларға осы клуб арқылы біз ақылға ортаға салып ақылдасамыз. Айта кету керек, ағымдағы жылы Қарағанды облысына жоғары білімі бар 12 теолог исламтанушы маман жұмысқа тартылды. Соңғы жүргізілген әлеуметтік сауалнама нәтижесіне сенсек, өңірдегі халықтың 90% облыста діни ахуал тұрақты деп баға берген. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Аслан Демесбаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан.